тегеранда жұртпен бірге шеруге шығып билікке наразылығын білдірген тұрғынның бірі өлім жазасына кесілді мұхсен шекари есімді азаматқа сот осындай үкім шығарды яғни шекари наразылық акциясына қатысу және құдайға қарсы соғыс ашу қылмыстары бойынша кінәлі деп танылды сот үкімі бойынша қыркүйектің жиырма бесі күні ер азамат тегерандағы басты жолдардың бірін жауып азаматтық милиция мүшесін пышақпен жарақаттаған десе де айыпталушы өзінің тиісті құқықтық процедурасыз сотталғанын мәлімдеген